Good day, peoples. How are you? Сәлематсіздер ма, оқушылар? Қалайсыздар? Let's start today's our lesson. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Take you, peoples, book and exercise book. Open your exercise book and write down today's day. Today, the 25th of November. Today, our new theme, I get up at 8 o'clock. Дәптерімізді ашамыз, бүгінгі күннің жатын жазамыз. Бүгін 25-ші қараша. Бүгінгі тақырып, мен таңертең 8-де тұрамын. Окей, write down дәптерімізге жазамыз. The next, open your people's book, page 38. Кітабымыздағы 38-ші бетті ашамыз. Look, exercise number 9. 9-ші жаттығуға қараймыз. Бізге бұл жерде суреттер және шағын мәтіндер берілген. Бірінші суретте, Oh no, it's 8 o'clock. О, жоқ, сағат 8 болды, деп бала ұйқысынан тұрып жатыр. Екінші, every day I get up at 8 o'clock. Мен күнде сағат 8-де ұйқыдан тұрамын, дейді. Үшінші суретте, I have a shower and I brush my teeth. Мен душ қабылдаймын және түсімді жуамын, дейді. Төртінші суретте, then I have breakfast. Сосын таңғы асымды ішемін, дейді. Бесінші сурет, and then I go to school. Сосын мектепке кетемін, дейді. Ал алтыншы суретте, where are you going? It's only 6 o'clock. Stop it, clock. Яғни мамасы шығып, сен қайда бара жатсын? Сағат енді 6 болып жатыр, деп айқайлайды. Stop it, clock. Сағат тоқтап қалған екен ғой, деп бала өкініп жатыр. Okay, the next exercise number 10. 10 жаттуға қараймыз. Бұл жерде суретке қарап жазамыз. Мысалы, Lime gets up at 8 o'clock. Ол таңертең сағат 8-де ұйқыдан тұрады, дейді. He has a shower. Яғни душ қабылдайды. And he brushes his teeth. Тістерін жуады, дейді. Келесі, then he has, сосын ол не істейді? Breakfast, тамағын ішеді, яғни таңғасын ішеді. Соңғысы, and then he goes to school. Мектепке барады. Окей, осылай орындарына қойып жазамыз. Келесі, үй жұмысы, exercise number 13. 13-ші жаттығым. Бізге бұл жерде диалог берілген. What? Яғни Марк пен Люзи деген балалардың, осы екі баланың әңгімесі. What time do you get up, Люзи? Сен сағат нешеде тұрасың, Люзи? I get up at 7. What about you? Мен таңертең 7-де тұрамын. Ал сен ше? I get up at 6. What do you do then? I have... Мен таңертең 6-да тұрамын. Содан кейін істейсің, дейді. I have breakfast and then I go to school. What about you? Мен таңғы асымды ішемін және мектепке кетемін. Ал сен ше? I brush my teeth and then I have breakfast. Мен тістерімді жуамын және таңғы асымды ішемін. What time do you go to bed? Сағат нешеде ұйықтайсың? I go to bed at 9. Мен 9-да ұйықтаймын, деп жауап беріпті. Оқушылар, сіздер маған кері байланыс ретінде 10-ші жаттығуды орындап жібересіз, және 13-ші жаттығуды жаттап, немесе оқып, түсіріп жібереміз. Окей, do you understand me? Түсіндіңіздер ма, оқушылар? Goodbye, сау болыңыздар.